Йод адам ағзасына аса қажетті микроэлементтердің бірі. Ол жетіспесе, адамның ми дамуы тоқтайды. Әсіресе баланың ақыл-ой жетіспеушілігі, психологиялық ауытқуы пайда болуы мүмкін. Кез келген үйдің дәрі қобдишасында йод болатыны анық, бірақ көп адам оны жарақат алған жағдайда ғана қолданады. Ал йод тамшыларының бұдан да басқа көмегі зор екенін білесіз бе? Олай болса, каналға тіркеліп, лайк басып, видеоны соңына дейін көре кетіңіз. Тыныс алу жолдарының ауырлауы. Йод ерітіндісін қолдану суықтап аурудың жиі қайталана беруінен құтқара алады. Оның бастапқы белгілері кезінде мазасыздануды едәуір жеңілдетеді. Ол үшін мұрын бітіп суаға бастаған кезде алғашқы сәтте мұрынның айналасына жұқалау етіп йод жағып қойыңыз. Құрғақ жөтел. Одан тезірек құтылу үшін йод торын тамақ тұсы мен кеуденің жоғарғы тұсына жасайды. Мұны абайлап, жұқалап етіп жағу керек. Күн сайын табан мен өкшеге жұқалап жағып қойса да болады. Әсері жақсы. Варикоз. Тамырлардың варикозды кеңеюі кезінде йод торын түнде аяқтың проблемалы аймақтарына қолдануға болады. Процедураны аптасына 2 реттен ғана жасаңыз. Оны жұқалап жағу керек. Емдеу курсы 60 күнді талап етеді. Бұл жағдайда йодтың терапиялық әсері ісінудің азаюымен және аяқтың сыртқы көрінісін едәуір жақсартумен белгілі болады. Аяқтың шаршауы мен ауырсынуы да төмендеуі байқалады. Көгеру және жарақат. Йод торы гематомалардан тезірек арылуға көмектеседі. Алайда оны көгерудің салдарынан пайда болған көгеруге бірден қолдануға болмайды. Өйткені мұндай зақым ісінумен бірге жүреді. Ал йод ісінудің тез басылуына кедергі келтіруі мүмкін. Сондықтан зардап шеккен аймаққа алдымен суық компресс жасау керек. Ал йодпен емдеу 1 күннен кейін басталады. Егер инфекция орнында көгеру пайда болса, онда йод торын сол заматта қолдануға болады. Буын мен арқадағы ауырсыну. Көптеген адамдарда жасы ұлғая келе үнемі отырықшы жұмыс салдарынан желкесі құрысып, арқа бұлшық еттері тартылып ауыра бастайды. Йод торы бұл мәселені шешуге көмектеседі. Аптасына 3 рет омыртқаның бойы мен мойыннан бел тұсына дейінгі тік сызықтарды жасаңыз. Осы тұста ескеретін жайт: йод торын таза, құрғақ теріге, мақта тампонымен, жеңіл қозғалыстармен жұқалап қана жағу керек. Сызықтар арақашықтығы кемінде 1 сантиметр болғаны дұрыс. Тым жақын болып кетпесін. Йод ерітіндісі ашық жаралар мен жарылған жерлерге, шырышты қабықтарға түспегені дұрыс. Сондықтан сақ болған жөн. Торды жүрек пен қалқанша безі маңына жағуға болмайды. Егер дене қызуы көтерілсе, йод процедураларын жүргізу ұсынылмайды. Бұл әдісті 3 жасқа дейінгі балаларға қолдануға болмайды. Өйткені йод олардың терісін күйдіріп жіберуі әбден мүмкін. Ал ересек балаларға қолданбас бұрын йодқа төзімділік сынағын өткізу керек. Ол үшін білектің ішкі жағына аз ғана йод жағып көріңіз. Егер 20-30 минут ішінде жағымсыз реакциялар болмаса, қызару, қызу, ашыту, бөртпе, онда қорықпай йодпен сурет сала берсеңіз болады. Құрметті көрермен, сіздермен бірге болған Жанға дауа арнасы. Каналға тіркеліп, лайк басып, бізді қолдап кетіңіз.